құрметті телекөрермен бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз Жана ғана өздеріңізге уәде еткендей біздің қонақжай студиямызға қадірлі қонағымыз келіп жайғасты таныс болыңыздар шымкент қаласындағы әпсаттар смат мешітінің бас имамы берік шотабек Мұрза бүгін бізде қонақта берік мырза ассалаумағалейкум қош келдіңіз көңіл күйіңіз жағдайыңыз барлығы дұрыс па өте керемет деп айтсақ та болады құрмет. енді бүгінгі біздің тақырыбымыз құрметті телекөрермен жалпы балаларға қамқорлық көрсету және негізгі тақырыбымыздың бірі ол балаларымызға мынау алимент ә, ә, төлеу ә, болып отыр асыл дінімізде бұл туралы не дейді бұл тақырыпта ә, осы төңірегінде кеңінен сұхбат құрамыз егер тақырып аясында қандай да бір пікірлеріңіз болса ойларыңыз болса тікелей эфирге хабарлассаңыздар болады сонымен енді берік мырза негізгі тақырыпты та атап өттік бірақ енді сол негізгі тақырыпқа та тоқталмас бұрын мен мына нәрсені білгім келіп отыр жалпы отбасы алдындағы ер азаматтың қандай міндеті бар нені орындау керек жақсы өте керемет сұрақ мынау бізде қазақта неке деген нәрсені үлкен бір қастерлі деп біледі жалпы біздің дініміздің өзінде де бұл ерлі зайыптылардың некесі қастерлі үлкен бір жоғары орында тұратын ең маңызды дүниелердің бірі ерлі зайыптылар ең алғашқы осы некелескен кезде Ә, бір біріне сөз береді иә екеуі барысында имам сұраған кезде ә, ер кісідернің сұрайды сен осы әйелді өзіңнің ә, меншегіне жалпы өзінің әйелдігіне ә, мәңгі бақи аласың ба деген кезде иә деп алады алам деп айтады сонда әйелден де сұрайды әйелден сұраған кезде де иә мен келісем мен разымын деп екеуі разылығыменен осылай неке толығыменен қиылады енді ә, ең ен алғашқы ә, жалпы отбасы құрған кездегі ең алғашқы отбасылық аманат ә, отбасылық бұл құндылықтың барлығы ә, ә, ер кісіге келіп тіреледі ер кісінің алла ә, ә, тағала қасиетті құранда айтқандай Еркісілер кісілер әйелдерге үстемдік етуші бұл жерде үстемдік ету де деген мағынасы ә, жалпы ә, үйдегі отбасылық ә, тұрмыстық ә, материалдық жағдай ә, жалпы рухани балаға ә, тәлім тәрбиедің барлығы ер кісінің Еркісі ер кісі ең алдыменен міндет болған нәрсесі оның үйлі қылуы үйлі жайлы қылуы және де өзінің әйелін одан кейін барып бала шағасын барлығын киім кешегін алып беру ол да еркісінің ең алғашқы міндеттерінің бірі бұны жалпы бізде исламда фиқ құқық осы отбасылық құқықта бұны нафақа деп атайды сол нафақаның барлығы ең алғашқы еркіслерге жүктеледі одан кейін барып мынау бізде көпінше қазіргі таңда Ә, ер кісілер ә, бала шағасын тек қана материалдық жағдайын ғана ойлап қалғанда. Ә, балам ешкімнен кем болмаса ешқандай ә, бала өзінің досының ә, сотқы ә, телефонын ұстап жүретін болса олдан жоғары ұстап жүрсін деп тек қана біз қазір материалдық жағдайды ғана ойлап жатырмыз да yeah. ал керісінше ә, біз балаға рухани мынау біздің ә, салт дәстүрден келе жатқан ә, тәрбиелерді де бала шағаға ә, беру керек mm -hmm. бала беру керек себебі ә, қазір көптеген ата аналар көбінсе әкелер бала шағасының көзінше темекі шегеді иә бала шағасының көзінше темекі шегеді басқа құдалық болған кезде бала шағасының көзінше арақ ішеді басқа да бала шағаға кері тәрбие беретін сондай бір әкелер де жоқ емес өкінішке орай сондықтан мынау бізде қазақта айтады ғой бала көбінше бала көбінше әкесінің айтқанын емес әкесінің ай көргенін істейді дейді әкесінің көргенін істейді дейді ә, көп адамдар емп жатады менің балам ә, кішкентай кезінен темекі шегіп кетті деп жатады әлбетте ол сіз балаңыздың ә, кішкентай кезінен бастап көзінше темегін шегеді ол сіздің темекіңізден қалған ә, түйіршіктердің барлығын кейін бала солай солай үйренеді ең алғашқы ә, біз ә, балаға берген кезде ең маңызды болған нәрсе ол баланың рухани жағында одан кейін барып ә, тәлім тәрбие жағына да қатты мән беру керек ол әлбетте бұл үйдегі ер кісіге ғана тіреледі hmm. жақсы иә дұрыс айтып отырсыз дұр қазіргі уақытта көбісіміз дерлік сол ер азаматтың міндеті дейміз тек қана әлеуметтік мәселелер оның материалдық жағдайын толтырсам қалғанның барлығы өздігінен бола береді деп тәлім тәрбиені естен қалатын, шығаратындығымыз бар бұл өкінішті жағдай енді жаңа айттық біздің негізгі тақырыбымызда осы балаларға қамқорлық көрсету және алимент төлеу ал енді білесіз ә, қазір біздің қоғамдағы ең бір өзекті мәселе проблема ол енді отбасының ажырасу мәселесі өте бір күн тәртібінде тұрғандығы белгілі ал енді ажырасқаннан кейін мынау балалардың тағдыры балалардың өмірі қиынға соғатындығы бесенеден белгілі ал осы кезде ер азамат баласын 18 жасқа толғанға дейін қамтамасыз ету жаңа алимент деп жатырмыз ғой осыны төлеу міндетті заң аясында бұл көрсетілген ал асыл дінімізде бұл туралы не дейді негізі асыл дінімізде де бұл бағанаға біз айттық қой ер кісінің мәселен екі қазіргі таңда статистика бойынша ажырасу өте билен алып жатыр сол ажырасқан жағдайдың өзінде біздің ислам діні негізі ажырасуға барынша негізі жол бермейді барынша отбасылық құндылықты сақтап қалу керек негізінде себебі мен енді қазір тақырыпқа сіздің айтқан сұрағыңызға кіремін негізінде мынау no. біз енді мешіттеміз ғой мешітте болғандықтан кейін көп адамдар әсіресе ерлі зайыптылар үйленгенімізге үш ай болған еді үйленгенімізге төрт ай болған еді біз ажырасып жатырмыз деп түрлі түрлі өздерінің мәселелерін айтып келеді сонда біз сұраймыз ғой не себепті ажырасу болған yeah. деген кезде анау айтқандай бір бірінің көзіне біріне шөп салу деген дүниелер емес тек қана бір дүниеге таласу кішегірім бір бала тәрбиесіне байланысты кішегірім жалпы Ө, себеп ажырасуға себеп болатын нәрселер емес негізінде да сондықтан ең бірінші біз мынау жастарға да айтамыз Ө, отбасылық негізді жалпы ажырасу деген нәрсені Ө, біз ойымыздан шығарып кету й шығару керек та ең маңызды біз отбасылық құндылықты сақтап қалуымыз Ө, керек енді Ө, ажырасып жатқан өзінде ажырасып жатқан өзінде мынау баланы қамқорлыққа алу ә, жалпы ә, балаға ә, материалдық ә, жағынан және рухани ә, тәрбие жағынан ажырасып кеткен жағдайдың өзінде де бұл әке шешенің ә, міндеті ары жалғаса береді Ажы, ажырас ажырасқан ажырасатын ажырас бірақ балаға деген қамқорлық балаға деген материалдық жағынан көмектесу бұл жалпы жалғасын табады бала он сегізге толса да одан да не үйленгенге дейін жалпы баланың қамқорлығы ол әкесінде болады негізінде сондықтан біз мынау көптеген қазір ажырасып жатқан адамдардың өздері алимент жалпы төлеуден көбісі қашып жатады көіп қажатады неге себебі оның әртүрлі жағдайлар бар біреуінің жағдайы жетеді біреунің жағдай жетпейді дегенмен біз әрбір нәрсенің екі ұшы бар біріншісі ер кісіден бастайық ер кісі осы некелескен кезде баланы дүниеге алып келген негізі әкесі ғой себепші болған бала он сегізге толғанға дейін яғни біздің заң осы заң талаптарына сәйкес бала әлеумет ер кісі балаға алимент төлеу керек иә енді осы нәрсені де бұл төлеу бізде уәжіп болады уәжіп деген нәрсе баланың әкенің әкенің балаға жалпы он сегізге толғанға дейін өз өзін қамтамасыз ете алатын жағдайға дейін алиументті төлеуді ол міндет себебі неге пайғамбарымыз саллаллаху өзінің хадисінде айтады сендер сендер бақташы секілдісіңдер дейді да яғни кез келген мақташы ол өзінің қоласындағы астындағы нәрселерінен сұралады ер кісі де сол секілді өзінің қоласындағы ә, нелерден ә, зат нелерден ә, бала шағасынан әйелінен барынан сұралады пайғамбар саллаллаху лейхиалм тағы бір хадисі ә, осы әлеументтелу мәселесінде ә, жалпы Еркісі кісі өзінің жауапкершілігіне алған әйелі болсын бала болсын соның нәфақасын жалпы ә, соның киім кешегін азық түлігін өтемейтін болса онда ол ә, күнәлі болуға ол нәрсе жеткілікті дейді hmm. күнәлі болуға ол нәрсе жеткілікті дейді сондықтан бұл нәрседен біз қашып құтыла алмаймыз ә, заң аясында да және де біздің шариғаттың талабы да ә, бала шағаны қамқорлыққа алу керек hmm -hmm. енді таяқтың екінші ұшы бар мәселен енді әр адамның жағдайы әртүрлі ғой ә, сол жалпы ә, мынау сот болған жағдайда да не болған жағдайда да ә, әлдігі ә, күйеуінің жағдайына қарай көп салмақ сала беруге болмайды негізі күйеуінің мәселен біреулер алпыс мың теңге алады біреулер жетпіс мың теңге алады ә, оның жағдайын ойлап ә, күйеуі шамасы алады деген нәрсені де ә, ә, сұраған жөн болады иә дұрыс yeah, Ә, енді жаңа айттық біз балаға қамқорлық көрсету ол ел ертеңіне қамқорлық жасау екендігін біз жақсы білеміз иә енді балаға мүмкіндігінше қамқорлық көрсетуді да айтып жатырмыз және тәрбиесін айтып жатырмыз ғой енді бұдан бөлек тағыда да мынау отбасындағы әйел азаматшаның ә, отбасы алдындағы қандай міндет болуы керек не істеу керек осыған тоқталайықшы тағы әйел кісі бұл ошақ басында отыратын жалпы ошақты жағып оны түтетпестен бір берекесін кетіріп отыратын негіз айыл ғой ал ер кісі сол ошаққа жалпы отынды көбірек таситын әлі халал жерде таситын үлкен бір негіз болып табылады енді мынау әйел кісілерге жалпы мынау өзіне ең жоғары талаптарды қояды бала тәрбиесі неге себебі көбінше біз сырттың адамымыз ғой ә, азанда кетеміз кешке дейін бала шағамыздың ойлаймыз басқа нәрселерді ойлап азаннан кешке шейін жүреміз бірақ негізгі жалпы бала ә, анасын қасында көп болады яғни yani, бізбен сізден қарағанда бала көп болады сонда ә, көбінше мынау ә, ата аналар ә, жас келіндер инстаграмға кіреді ә, тиктокқа кіріп азаннан кешке шейін ә, сол нәрсемен өткізіп жатыр mm -hmm. өкінішке орай мына жақта ә, баласы жыламасын деп қолына планшетті беріп қояды ә, қолына басқа да смартфон телефондарды беріп қояды да азаннан кешке шейін ана бала телефонды көріп отырады иә yeah. ол нәрсе дұрыс емес керісінше оның баланың тілінің кеш шығуы жалпы баланың психологиялық даму жағынан өте әсер етеді негізінде баламенен дұрыс тәрбие берген кезде ана барынша сол қазіргі мен қоғамға лайықты қылып айтып жатырмын ғой жалпы сотка телефон ұялы телефондарды көп ұстатпауға және де сол ұялы телефондағы не нәрсені көріп жатыр қазіргі таңда ше себебі қазіргі таңда батыстың бір нәрселерін көреді өйтеді баланың психологиясы да қазір ө, не болып бара жатыр өзгеріп бара кеш дамып және де өзгеріп бара жатыр бес жасар өзгеіс ә. өте қатты ашушан неге себебі ол баланы тәрбиелеп жатқан ана емес баланы тәрбиелеп жатқан планшет та yeah. иә қазір төрт жасар бала үш жасар бала телефонды жалпы ұялы телефонды не алған кезде ақтарған кезде ол бізбен сізден де жақсы тез меңгеріп алады да сол нәрселерге қатты біз мән беруіміз керек одан кейін сол бала шағаның таза болуы киімінің таза болуы әлбетте ол анасының мойнындағы міндеті енді мынау жақсы айттыңыз негізі көбісі делік қазір енді смартфонды қолданба десе де ол бала бәрібір қолданады қоғамның талабы сол бірақ енді оны не көріп жатыр ол немен айналысып жатыр оны қадағалап отыру ол ата ананың басты қазір міндеттерінің бірі болып қалды yeah. ал осыдан туындайды жалпы уақытты тиімді пайдалану деген ә, сөзге біздің дінімізде исламда не дейді мынау алла ә, елшісі өзінің хадисінде адам баласы ә, көп нәрсе екі нәрсенің ә, көп адамдар екі нәрсенің қадірін білмейді mm -hmm. дейді соның бірі уақыт екіншісі ә, денсаулықтың қадірін білмейді дейді бұл уақыт деген нәрсе ә, күтпейді ғой мәселен бүгінгі ә, жұма ә, келесі жұмаға дейін қалай біз уақытымызды өтіп бара жатқандығын білмейміз hmm. арабтарда мынандай бір сөз бар ә, уақыт жалпы бұл қылыс секілді дейді егер сен оны кешпесең ол сені кеседі дейді сондықтан бұл уақытты үнемдеп пайдалану бұл өзімізге де байланысты дұрыс біз айтамыз ғой қазір заман талабы осындай заман талабы осындай балдар планшетпен ә, жүре дұрыс бала балдар ойнағысы келеді бұл жердегі бала планшет тұстамасын бұл жерде бала көрмесін деген нәрсе ә, туындамайды әлбетте әр нәрсенің өзінің шегі болу керек та бір уақыт қойып қою керек балам ә, сен мына бір ә, жетістікке жетсең мәселен мына сабағыңды бүгін бес алып келетін болсаң екі бес алып келетін болсаң сен бүгін планшетті бір сағат көресің деген сияқты ынталандыру керек ғой ынталандыру керек балам сен мына жерді жинап мына жерді тазалап қойсаң саған бүгін планшет мынанша уақыт беремін деп баланы сондай ынталандыру керек та енді уақыт уақыт уақытты үнемді пайдаланған кезде бағана айтып жатырық қой көп қазір әйелдер Қөпшілік, енді, көпшілік енді көпшілікке біз топырақ шаша алмаймыз ғой дегенмен бар біраз ә, осы әйел кісілердің несі қазір инстаграмда уақыттарын өткезеді тик токпенен басқаменен уақыттарын өткізіп жатады дегенмен біз барлық нәрсені ә, күшті қуаттың барлығын балаға жұмсауымыз керек бала деген нәрсе бұл ә, алла тағала сіздер біздерге аппақ парақ секілді берді ғой егерде бұны біз қалай тәрбиелейміз ертең солай біздің жеміс баламыз соның жемісін көреміз жақсы ә, енді берік мырза мынау біздің дәл қазір эфирдегі негізгі тақырыбымыз дәл осы балаларға қамқорлық көрсету тақырыбында болды мүмкіндігінше біз ислам дініндегі және біздің қоғамдағы болып жатқан жағдайларды көрерменге жеткізіп жатырмыз ал енді бүгін қасиетті жұма енді жұмада біз білеміз қазақстан мұсылмандар діни басқармасының қазақстан бойынша біркелкі бір, бір тақырыпта барлық мешіттерде уағыз болатындығы белгілі ал бүгін енді жұмаға барып біз қандай уағыз тыңдай аламыз Ө, бүгін құдай қаласа енді алда ә, шілденің тоғызына не болады құрбан айт басталады сегізіне арафа күні осы құрбан айт жақындауына байланысты бізде осы мешітте жұма уағыздарын қажылық байланысты қажылық маусым жақында батыр, жалпы қажылық қылудың сауабы жайында одан кейін қажылық қылған кезде қандай компаниялар ұсынылады себебі бізде қазіргі таңда он бірден астам осы сауд арабиясы сол компанияларға ғана рұқсат берді соның бірі toof Тревел, жалпы осы біздің муфтияттың ә, жетегінде жүрген ол жердегі дін ә, ә, қызметкерлері ә, жалпы сіздің қажылық сапарыңызды ә, сәтті өтіп жалпы пайдалы өтіп қайтуына үлкен бір үлесін қосады сондықтан таf ә, требл бар басқа да үлкен ә, ә, компаниялар бар солар менен қажылықтарыңызды өтеп қайтсаныздар болады енді тақырыпты шамалы тарқатып айтайықшы жалпы ә, ә, бұл үлкен қажылық ә, демек бұл шілденің құрбан айтты басылады. Yeah. үлкен қажылық пен кіші қажылықтың қандай айырмашылығы қандай сауабы бар аз кем ақпарат болсын мәлімет болсын иә yeah. үлкен қажылық ө, бұл жалпы шамасы жеткен кісілер үшін ө, жалпы ө, зекет бере алатын бақуатты адамдарға бару қажылық бұл фарыз мәселен алла пайғамбар саллаллаху алейхи ссалам өзінің хадисінде ислам бес негізден құралған дейді иә бірінші кәлима айту ә, жалпы намаз оқу ораза ұстау зекет беру деген секілді одан кейін барып бесінші орында тұратын бұл қажылық та алла тағала жәңа пайғамбар қажылыққа шамасы жеткен кісілер үшін ол міндетті бару міндет болып табылады ал умра бұл кез келген жыл он екі ай жасалады бұған енді жалпы екі сүндет болса анау орындалуы фарз болған және де үлкен қажылық бұл қорбан айтты арнайы улада деген секілді айларда арнайы уақыттарда орындалатын үлкен бір құлшылық ғибадат ал умраны біз кез келген жыл 12 айда жасай береміз жыл он екі айда кез келген умрамызды жасай береміз бұның айырмашылығы әлбетте жермен көктей бірақ қай қайсысына барсаңыз да ол өзіндік бір сауаптары өзіндік бір дәрежелері бар ал мынау умра кіші қажылыққа барып келген біздің қаншама дос жарандарымыздың ниеті қабыл болсын дейміз бірақ келгеннен кейін көбісі дерлік қажы деп атау беріп жатады енді расында да кіші қажылыққа барып келген жанға қажы деп атау дұрыс па бұл енді былай ғой бізде жалпы мынау қазақта әдетке айналған ә, нәрсе ә, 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 үлкен қажылыққа барған адамды ғана қажы деп есептейді үлкен ә. бар ә, ә, қажылық анау енді қышы қажеке деп айта беретін шығармыз бірақ yeah. дегенменен ә, бізде мынау кешке біз мәселен умраға бірнеше рет барып қайттық қой бірақ бізді ешкім қажеке демейді ол мәселен бұл жерде қажеке немесе қажы деп аталу айту үшін емес ә, біз алланың разылығы үшін құдай бізге ә, осы жағдайымыз болғандықтан парыз етті ә, біз ә, сол үшін ғана бардық деп бару керек адам ниетіне қарай да біреулер бар қажылыққа барып келеді де да? қажылық фирмаларынан ә, неге маған қажы деген сертификат бермейсіңдер мен қажылыққа барып келдім ғой деген секілді анау әрбір ә, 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 қажылық компаниясы фирмасын есіктерін тоздырып жүреді жоқ сіздің қажылыққа барғандығыңыздың сіз бір алла көріп тұр ғой себебі ә, алла елшісі өзінің хадисін айтады кім қажылыққа барып ол жерде ә, біреуге зиян бермейтін болса анасынан қалай туылған болса солай қайтады дейді яғни күнәсіз қайтады деген сөз да ол да қабыл болған қажылықтың ең үлкенісі сыйы анадан қалай туылады солай күнәсіз қайтады hmm. барлығы сол ә, ниетіне байланысты дейсіз ғой yeah, иә ниетке байланысты hmm. дұрыс жақсы рахмет өзіңізге үлкен алғыс білдіргім келіп отыр өйткені yes. бір емес қос бірдей тақырыпты та зерделеп зерттеп мүмкіндігінше бар мәліметтермен бөлістік дей тұрғанмен бізді тамашалап отырған барлық телекөрермендерімізге мынау таңғы тілегіңіз болса одан кейін сұхбатымызды аяқтасақ ә, көрермендерге бүгінгі күндеріңіз сәтті болсын мынау ә, жалпы жұма ә, күні қылған жасалынған ә, дұға тілектеріңіз қабыл болсын ә, алла тағала баршаларыңыздың отбасыларымызға амандық берсін дендеріңізге саулық берсін ассалям ғалейкумму баракату бүгін бізде қонақта болған шымкент қалалық әбдусәттар сманов мешітінің бас имамы берік шотабек болатын құрметті телекөрермен әрбір шаңырақта біздің арна қосулы болсын бізбен бірге болыңыздар